Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Тіршіліктің көшін ілгері тартып, уақыт болашыға қарай зымырап барады. Алайда күнде қиялымызға қанат бітіріп, жанымызға өзгеше екпін сыйлайтын арайлы таңға артар үмітіміз шексіз. Иә, таң деп аталатын керім шақтың кереметін баш етіп, күнде ұясынан көтеріліп келеді. Бүгін бейсенбі, ақпанның 20-сы. Дүлдүлдей дүниенің дүбіріне қосылған жандарға бүгінгі күннің жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгін тоқтылар көптің көзіне түсіп, айналадағы адамдардың сізге қызығушылық артады. Сізді шығармашылық жұмыстарда жолы болғыш деп санайтындықтан осы беделіңізді жоғалтып алмауға тырысыңыз. Торпақ. Көпшіліктің ойын ескеріп тыңдай білесіз, құнды ақпараттар аласыз. Дипломатиялық өнеріңіздің арқасында бүгін қиындықтарды айналып өтесіз. Егіздер, күш-жігеріңізді оң бағытта жұмсай білесіз, нәтижелі жұмысқа қол жеткізесіз. Қалаған мақсаттарыңызға жету тек өзіңіздің кәсіби шеберлігіңізге байланысты екенін ұмытпаған жөн. Шаян, бүгін шаяндар жұмысқа толықтай беріліп, кәсіби салада қордаланып қалған іс-шараларды жүргізумен болады. Тіпті жаңа шешімдер ойға келіп, істі басқа ақырынан атқарудың ретін табады. Бейсенбіге жоспар құрып, не атқаратыныңызды жақсы білген жөн. Арыстан, қаржылық шығынға жол бермеу үшін сауданы байыппен жасап, құжат рәсімдеу істеріне аса мұқият болыңыз. Бұл күн арыстандар шығармашылық тұрғыда жаңа белестерді бағындырады. Бикеш, бүгін бикештер қалыпты істерге өзгеше тәсілдер қолдана білуі тиіс. Сіздің қолыңыздан бәрі келетіндіктен ұжымдағы әріптестер сізден жаңа бастамалар күтеді. Осыған лайықты бол, қолдан келгеннің барлығын істеуге тырысып бағыңыз. Таразы, қуат жігеріңіз артып, жақсы көңіл күйде боласыз. Бұрыннан бері ойластырып жүрген жоспарларыңыз орындалып, тамаша жетістіктерге жетесіз. Дегенмен, жаһандық жоспарлар жасап, істі қиындатудың қажет шамалы. Саршаян. Саршаян белгісіндегі өнер адамдары ерекше толқуларда бастан өткереді. Жаңа эпизодтар ойға келіп, оны жеделіске қосуда асығатын болады. Осы сәтті ретімен қолдана білсе, жаңа творчествалық белестердің есігі ашылады. Мерген, жұмыс қарқыны сізден көп күш жұмсауды талап етеді. Өйткені сіз халық алдында өнер көрсететін ерекше тұлғасыз. Шығармашылығыңызды шыңдай түссеңіз, кешке қарай өз жұмысыңызға жоғары баға беретін боласыз. Тәуешкі. Тәуешкілер үшін ауқымды жоспарлар құрып, шығармашылықтың биік шыңына көтерілудің кезеңі жетті. Ісіңіздің қыр-сырын жақсы білетін шығармашылық тұлғасыз. Ендеше тек қана алға. Сіздің қолыңыздан бәрі келеді. Су қойғыш. Бүгін серуендеп саяхаттауға аса қолайлы күн. Өмірін өзгертіп, көптеген мәселелерді шешуге бел буып жүрген су қойғыштар дәл бүгін осы мақсаттарына жететін болады. Балықтар. Бүгін балықтар ерекше көңіл күйді бастан кешіреді. Жаңа идеялар ойға келіп, өнеріңізге серпіліс береді. Бастысы, армандауға қорықпаңыз. Әлемді сиқырлы шуағымен сұрайландырып, жүзімізге нұр, жүрегімізге жыр сыйлаған ақпанның тағы бір таңы атты. 20-шы ақпанның қатпарлы тарихы, астарлы сыры жетерлік. Бүгін Америка Құрама Штатында президент күнін мерекелеуде. Дәл осы күні дүниеге келген тұлғалар, Қазақстанның көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері, Жетісудағы алғашқы ақындар айтысын ұйымдастырушы Ораз Қиқымұлы Жандосов пен белгілі актер, қазақ кісірінің еңбек сіңірген әртісі Жүсіпбек Тұрсынов. Құрметті көрермен, күнделікті өмірімізде орысшадан немесе басқа тілден аударылған терминдердің әркелкі болып қолданылуы жиі кездеседі. Біздің кезекті сюжетіміз осы бір өзекті мәселеге арналады. Қазақ медицинасы таза қазақ тілінде дамуы тиіс. Мұндай пікірді медицина саласының терминологиясын жасақтап отырған ғалымдар ұстанады. Біздің даже тіліміз өте бай. Мысалы, кәріжілік дейміз, ортаңжілік дейміз, асқазан дейміз, қарын деген сөз бар, а қарынды біз малға пайдаланамыз. А орысша тек қана бірақ сөз бар, жылудық. Тойшылар да бірақ. Бұдан кейін қазақ мысалы орысша углырта, латынша ангулсорис дейміз, а біз оны бірақ сөзбен береміз. Езу деп береміз. Одан кейін орысша бүйтіп айтады, пальцы рук, пальцы ног. А біз айтамыз саусақ десе қолдыкі, ал бақайлар десе аяқтыкі. Оны әлгі уточнить етіп жатқан қажет жоқ. Одан кейін мынандай тамаша сөз бар, мысалы біз бұны шандыр дегенде фасия деп жүрдік, соны біз шандыр қылдық қазір. Шандыр қазақша нетіп кеткен. Одан кейін
мисалы облучение деген сөздү сәуледенир деп жүрөт. Облучениеден адам ауырга шалдады го. Сонун профессор Ахмет өтө тамаша не берди андай. Сәуле соққы депчи. Медицина саласында көбіне латынша терминдер қолданылады. Алғаш рет елімізде анатомиялық сөздік латын әліпбиінен таза қазақшаға 1963 жылы аударылған. Ал біз бастасақ, мұра аяқтаған оқыды. Өйткені мынау 3-ші курстан басы, 4-ші курстан, а біз жаңа келген балаларды бастаймыз. Ауылдан келген балалар өзіміз басымыздан өткіздік қой. Бұларға кішкене ержеткен балаларды береміз, олар арғы дейді. А бұлардан кейін арғы клиника болады. Еліміз егемендігін алғаннан кейін қазақ медицинасының терминологиясы қайта жаңғырды дейді мамандар. Яғни сонау кеңес дәуірінде алғаш рет жарық көрген академик Алшынбай Рақышевтің кітабы 1993-94 жылдары толықтырылып, жаңа үлгіде қайта басылды. Мамандар бұл үрдіс ұзақ уақытты талап етеді деп санайды. Мәселен, алысқа бармай-ақ көршіміз Ресейде анатомиялық терминологияны бір жүйеге келтіру жұмыстары тура 100 жылға ұласқан. Республикалық қазір деңгейде үлкен жұмыс жүргізіліп жатыр. Қазақстан ақпарат министрлігінің тапсырысы бойынша мынау Қазақстан Республикасы педагогикалық ғылымдарында академиясының президенті академик Құсайынов Асқар Қабекеновтің басшылығымен 30 томдық сөздік дайындалуда. 20-сы даяр болды, соның 15-ші томы медицина. Соған мына біздің отырған жаңағы біздің институттың ғалымдарынан 20 шақты терминологиялық комиссияның мүшелері қатысты. Көптеген терминдерге, біріздендіруге қол жетті. Қазақ тілінің дамуы заңды құбылыс. Көптеген синонимдер бір ретке келтіріп, ресми түрде қолданылатын сөздердің тізімі жасақталды. Әрі оны бекітетін терминологиялық комиссияда құрылды. Енді кезекте саннан сапаға көшу қажет дейді ғалымдар. Бүгін студиямызда қонақта Санжар Асфендияров атындағы Ұлттық медицина университетінің патологиялық анатомия модулінің жетекшісі, медицина ғылымдарының кандидаты, профессор Жауғашты Байназарұлы Ахметов мырза қонақта. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, рахмет. Аха, тамаша. Жауғашты мырза, президентіміз мәңгілік ел жолдауында қазақ тілінің аясын кеңейтуге үлкен мән берді. Осы тұрғын алғанда қазақшалауға қиын болып жатқан медицина саласындағы терминдерді төл тілімізге аудару, төл тілімізде сөйлету мәселесі қалай болып жатыр жалпы? Бұл мәселенің тарихы әрден қозғауы болады. 1989 жылы Алматы медицина институтына екі топ қазақ тілінде оқуға келді. Енді қазір салыстырып қаласаңыз, 80% студенттер қазақ тілінде оқиды, ол кезде екі топ. Сол студенттерге қазақ тілінде сабақ өту, дәріс жүргізу мәселесі бірден көтерілді. Ол жағдайға ешкім дайын емес еді. Себебі медицинаның негізі бұл латын тілі. Латын тілі арқылы терминдер орыс тіліне келген. Орыс тіліне бізге келген. Енді қазақ тілінде дәріс беру үшін енді біз сол терминдерді аударып, сол терминдерді қазақ тіліне қалыптастыруымыз керек болды. Осы мәселе бойынша мен алғаш рет оқулық жазамын деп мына Пушкин атындағы үлкен библиотека кітапханаға барғанда бірде бір қазақ тілінде оқу құралы жоқ екен. Бірде бір медицина саласында бірде бір оқу құралы жоқ. Содан тыңнан сүрін жасап біз сол оқулықтарды дайындай бастадық. Мен алғашқы оқулығым, алғашқы сөздігім патологиялық анатомия терминдерінің латынша, орысша, қазақша түсіндірме сөздігі деп аталды. Себебі біз терминді латыннан аламыз, одан орысқа аударылған, одан қазақшаға. Міне сол жағдай 94-ші жылы болатын. Университетте бір кездерде республикалық терминологиялық комиссия болды медицина саласының. Оның төрағасы академик Рақышев болды. Сол академик Рақышевтің қол астында біз көптеген медициналық сөздіктер жаздық. Енді жалпы медициналық сөздіктер жазылғаннан кейін әрбір жеке пәннің сөздіктері жазыла бастады. Мысалы, патоанатомия сөздігі, патфизиология сөздігі, стоматология сөздігі, терапия, хирургия сөздігі. Міне содан бері біз терминдерді қалыптастырып келеміз. Қазір де айналысып жатсыздар ғой бұл мәселемен. Иә, бұл жердегі ең басты мәселе сол латын тілін біз қазақ тіліне аударуымыз керек пе, жоқ па деген мәселе. Сол көпшілік алғаш кезде медицина бұл латын тілінде қалыптасқан, бұл қазақшаға да термин. Иә, халықаралық терминдер, бұл қазақша аудару мүмкін емес деп келді.
Бірақ сол кезде де бастап біз ол терминді қазақшаға аударуға болатынын біз дәлелдедік. Себебі біз орыс тілін емес, латын тіліндегі түбірді алып аударуымыз керек. Мысалы, орыстың осификация деген сөзі бар. Бұл орыстың сөзі емес, латын сөзі. Осификация. Оның түбірі осис. Сүйек деген сөз. Соны біз алдықты сүйек жену дедік. Нағыз қазақ термині. Мен сізге айтайын, осындай терминді осификация, петрификация, васкуляризация деген сөздер бар. Таза латын термині. Бұл орыс халқы соны өзгертпесін ала берген. Біз соны өзгертіп, қазақтың сөзін жасадық. Сонда мен өзім жағы мына оқулықты жазу барысында, мына патанатомияның бір ғана пәнінің оқулығы. Мына қазір 740 бет. Осының бәрі таза қазақ тілінде жазылған. Сонда мен жаңағы терминдерді сол латын негізінде қазақшаға аудара бастадым. Сөйтіп қазақ тілінде жоқ сөздерді қазақ тілін ұғымын кеңейтіп қазақ тіліне жаңадан сөз қостық. Жаңа тамырлану, васкуляризация, петрификация деген жаңағы тастану, осификация сүйектену деген сияқты көп деген бұрын қазақта жоқ терминдер пайда болды. Енді қараңызшы, Жауашты Мырза, жалпы осы медициналық терминдерді бір жүйеге келтірудің мәселелерін шешу мүмкін бе? Ол мәселе шынында да өте бір күрделі мәселе. Себебі бұлай болды. Әркім өз саласында сөздік жазды, өз саласында лекция оқыды, дәріс оқыды, өз саласында сабақ жүргізді. Тіпті бір университеттің ішінде, Аспендияров атындағы университет ішінде отырып, студенттер айтады, ағай, анау кафедрада мына терминді былай айтады, анау екінші кафедрада басқаша айтады. Сонда бір университеттің көлемінде отырып, біз терминдерді әртүрлі аударып келдік. Міне осы мәселені біз кейінгі 2-3 жылда көтеріп жатырмыз. Сонда мақсат сол бір терминді бірдей қылып, бір зендіріп айту. Бұл мәселе жөнінде көптеген біз мәжіліс өткіздік, университетте терминология комиссиясы бар. Сол комиссияда қарап, сол мәселені қолға алып, шешіп жатырмыз. Бұл шешілетін мәселе. Осыған қатысты термин жасаудың өзіндік ұстанымдары, принциптері бар шығар? Қандай да бар? Термин жасаудың негізгі принципі, термин бұл жай сөз емес. Термин бұл ғылыми сөз. Яғни бұл термин біріншіден анық дәл мағына беру керек. Екінші, үшінші мағынасы болмау керек. Және дәл мағына бергенде ғана бұл термин болады. Жауашты Мырза, қараңызшы, енді бір ғана клетка немесе белок деген терминдердің аударылған бірнеше нұсқалары бар. Енді осының қайсысы дұрыс екенін ұғыну қиын шынында да. Терминдерді біріздендіру мүмкін бе? Терминдерді біріздендіру бұл ғалымдарға байланысты. Яғни республика көлемінде терминология комиссия бар. Медицина университетінде терминология комиссия бар. Сол комиссиялар осы терминдерді қазір біріздендіруге кірісіп жатыр. Жауашты Мырза, бүгінгі таңдық сұхбатыңыз үшін көп-көп рахмет. Қазақтың тілін өркендету өзіміздің қолымызда. Бастамаңыз сәтті болсын дегіміз келеді. Ал біздің келесі әніміз барша көрерменге арналады. Қабыл алыңыздар. Рахмет. Есігі арқаның болашақтың бейнесі ал мөлдіре батқан әр таңын шырайлы сендей шаһарды әлемнен қалай табармын көркемі сенсің күш бастар әлемді гастаналардан бақытың биік басқадан ақ ордан алтын астана назарын Қабайғын қарағым, есілдің екай жағына
Қайырлы таң, құрметті көрермен. Адамның өмірге келген сәтінен басталып, бүкіл ғұмырынан екінші бір адамның өнеге алуы заңды құбылыс. Ал тұтас бір халықтың тарихи тағылымынан ғасырларға жететін өнеге алуға болады. Өнеге айдары сіздердің назарларыңызда. Қазақ ұғымында ақ ең қалаулы түс, жақсылықтың, пәктіктің, әділдіктің белгісі. Бидің жолы ақ, судың жолы сара. Ақ дегені алғыс, қара дегені қарғыс деген мақалдарда ақ сөзінің осындай мағынада қолданылуынан пайда болған. Сонымен бірге сүт, қымыз, шұбат, айранды қазақтар ақ деп ерекше бағалағаны, қалай болса солай төкпегені, ысырап қылмағаны да бұл түсте қасиет бар деп саналғаннан шығады. Жылан үйге кіріп кететін болса, кей жағдайда мынау әлгі жазда жайлауға шыққан кездерде мынау ненің орындықтардың басына оралып тұратын тұстар да болады дейді жыланның. Сол кезде жағы жылан жанына ыдысқа сүт ақты құйып, бір екі жерге, үш жерге қояды екен есікке шейін қаралыпты. Сонда сол ақты көргеннен кейін жылан шыққанда ештеңкеге соқтықпай шығып кетеді екен. Ертеде ел билеушіні боз биенің сүтіне шомылдырып, ақ киізге көтеріп, хан сайлаған. Қолбасшылар мен хандардың ақ бозат мінгенінде тегін емес дейді зерттеушілер. Бұл жөнінде шығыс ақыны философы Омар Хайам ақ ат мінген сайыпқыран жорықта жеңіске жетеді деп жазады. Ақ өте қасиетті нәрсе. Көңіліңнің жаңағы көңілің ағарсын сенің. Осы өмірдегі жолың ақ болсын деген әңгімелер айтылып жатады. Осының бәрі де аққа байланысты. Бұл түс сондай ақ адалдықты, сенімді білдіреді, дейді этнограф ғалымдар. Мәселен, жаңадан көшіп келген көршісін қазақ ақ алып шығып қарсы алатын. Бұл әрекет көршің қолайлы болса қораң кең демекші, жаңа көршіге деген ниеттің түзу екендігін, арадағы қарым-қатынас таза екенін білдіреді. Құрметті көрермендер, музыка дыбыстар арқылы адамның жан сарайына еніп көңіл күйді өзгерте алады. Қазіргі орындалар ән жандарыңызды жадыратып, бүгінгі күнді сеніммен бастауға ықпал етеді деген ойдамыз. Қабыл алыңыздар. Жалт еткенде жанымды елеткенін сезбедім. Жүрегіме көштің бе, сезім көлін кештің бе. Сен оттай көздерің, жоқ әлемде ешкімде. От, от жанарың, жақты сезім алауын. Отты жанған көздерге мен өртеніп барамын. От, от жанарын, жақты сезім алауын. Отты жанған көздерге мен өртеніп барамын. We'll be right back.
сезім алауын. Отты жанған көздерге мен нұрденіп барамын. От, от жанарын жақты сезім алауын. Отты жанған көздерге мен нұрденіп барамын. Қайырлы таң. Өнерге деген құштарлық қана теңдессіз өнер туындыларын тудыруға ықпал етеді. Қостанайлық суретші ағаштан ғажайып қуыршақтардың айрықша нұсқасын жасаған екен. Біздің келесі сюжетіміз өнер әлемінде өз ізденістерімен өзгеше өнер туындысын сомдаған суретші турасында болмақ. Обычное дерево, вот с чего оно рождается, или береза, или липа. Ұлттық нақыштағы алғашқы матрешканы Дмитрий Шалунов осыдан 5 жыл бұрын жасаған. Қуыршақты жаңа кейіпте бейнелемес бұрын қазақы образ әлемін мұқият зерттепті. Ұлттық киім, сәндік бұйым, саз аспаптары, қару-жарақ түрлерін барынша анық-қанық сипаттауға тырысқан. Терең зерттедім. Тарих тамырына үңілсең, дайын тұрған дүниелер қой. Ештеңе ойлап табудың қажеті жоқ. Яғни мұны қиял деп қабылдауға болмайды. Тарихи дәстүр көрінісі. Матрешканың бір топтамасын дайындауға кем дегенде 1.5 ай уақыт кетеді. Қазір суретшінің коллекциясында 30 шақты құрама бар. Олардың әрқайсысы жеке бір әлем. Бет бейнесі, киім, әшекеймен безендірілуі жағынан бір-бірін қайталамайды. Мынау ақындар, одан кейінгісінде ер азаматтың, әйелдің өмір кезеңдері бейнеленген. Келесі қатарда қару-жарақ асынған батырлар, ал мынау қымыз ішіп отырған әке мен бала. Матрешкаға тән бұл қуыршақтар қабатталып бір-біріне кигізіледі. Биіктігі 2.5-10 сантиметр аралығында, бояғанда түсіне ерекше мән беріледі екен. Қазір мен мұртын салып жатырмын. Әр талы қас қабағы айқын көрсетілуі керек. Егер қой терісі тон болатын болса, қылшық жүні түсіне көлеміне сай келтірілуі тиіс. Әшекей бұйымдар мен қару-жарақтың да түр түсін дәл беруге тырысамын. Қазақ матрешкалар талай көрмелерге қойылып, өзіміздікі демесек те, ұлттық мәдениетіміз бен дәстүрімізді насихаттайтын қуыршақтарға қызығушылық танытатындар аз емес. Өзінің қолынан жасаған жаңағы жұмыстары матрешкаларында, мысалы, қазақтың киімдері, ою өрнектерді де безендіруі мүмкін. Одан кейін мына кейбір оның адамның бейнесін келтіргенде, ол қазақтың ақын жазушыларының бейнесін келтіреді. Не осыған қарап, ол екі халықтың мәдениетін ұштастырып, ұтымды қолдана білген. Суретші Дмитрий Шалунов осы матрешкалар бейнесінде түрлі халықтың мәдениетін ұштастыруды мақсат етіп қойыпты. Келесі кезекте қуыршақ мүсіндер Украин ұлтының кейпіне енеді. Қайырлы таң. Дөңгеленген дүниенің дүбіріне құлақ түрген көрермен. Бүгінгі бастаған істеріңіз сәтті. Оның болашағына деген сенімдеріңіз мықты болсын. Қазір шырқалар әсемен жандарыңызды жадыратып, көңілдеріңізге сергектік сыйлайды деген сенімдеміз. Қалағын әзі кер келіп, айтасын маған ет.
менің жалғыз арманым жету ғой саған ертерек. Қылың әзік еркелеп айтасың маған ертеде, ал менің жалғыз арманым жету ғой саған ертерек. Сыра байқағым сағынып жеткен көктемін, сағынышымның айтанын. Сағынып жеткен көктемін, сағынышымның айтанын. Қылың нәзік еркелеп айтасың маған ертеде, ал менің жалғыз арманым жету ғой саған ертерек. Қылың нәзік еркелеп айтасың маған ертеде, ал менің жалғыз арманым жету ғой саған ертерек. Міне бүгінгі жүздесуіміз де көзді ашып жұмғанша өте шықты. Атқан таңдарыңыз арайлы болсын. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар ағайын.